Сәлем, сәлем. Қалайсыздар, амансыздар ма? Бүгін бізде демалыс, қыздар әлі ұйықтап жатыр. Сағат 9:30 болды екеуі. Енді демалыс қой, сосын ана қыста жылыту деп тұрған келмейді ғой екеуін қойсамай қояйын, ұйықтай берсін деді. Алихан екеміз бітіп, аяқтың ұшымен жүрміз. Алихан ба, ғана тұрып алған. Сонымен блог шешуді, блог түсіруді шештім. Блог шешуді түстім деп жатырмын ғой. Блог түсіруді шештім. Азанмен қазір шай қоямыз. Сонымен жұмыртқа қорам. Жұмыртқаның қышырлаған дауысына қыздар оянған шығар деп ойлаймын. Так, біз холодильниктен заттарды шығарып қоямыз. Алиханның тамағы шығып тұра берсін. Қыздардың биосы соған дейін шығып тұра берсін деп осылай қойып қоямыз. О, холодильник молодец. Дер кезінде шулағатсын. Біз мында жұмыртқа қуырамыз. Енді Алихан көріп алды да енді шыдамайды ғой. Батарейке қойып қойдым. Жылысында енді, мұстай қой. Қыздар әлі ұйықтап жатыр, сөйлесе кірлерді салып қояйын дедім. Парашокты мынандай ыдысқа салып қойғанмын ғой. Ыңғайлы пакетигінде тұрғаннан гөрі. Мына баяғыда жазда бір мороженыйдан қалған ыдыс бар. Осылай ыңғайлы. Аласың, саласың. Шықырлап пакеттен тұрғанын. Үшін салдық. И запуск. Дайын. Кірім жуыла берсін. Ұйқыларын аша алмай отқан қыздар, қайырлы таң. Мә, демалыс деп оңға дейін ұйықтадыңдар ғой екеуін. Үшін қыздар жұмыртқа жемейміз деді, мен жұмыртқа қуырған жоқпын, қайтадан салып тастадым, хорошо жарған жоқ едім. Ұбай, аяқ ұшы вообще аша алмай тұр ғой ұйқысын. Қыздар ойланды, сонымен жұмыртқа жегісі келеді екен. Жұмыртқа қуырып жатырмын. Қыздар жұмыртқаларын жеп қойды. Бүгін тәтті беріп жатырмын. Тәтті жеуге болады таңғы асқа жұмыртқа жеп алғаннан кейін.
Ой, молодец. Айкуси ашып берейін ба? Тәтесі ашып берші, айкуси оғы. Ал Алиханға тәтті жерге болмайды. Кончик жасатырында бетіне шоколадын жағып, бәрін бүлдіріп, бірақ өзі істеп отыр. Қалай күшті істейсің, е? Шәйшеміз қазір, дәмді шығар, е? Вау! Бәдец, мен тамақ істеп отырмын, бұл көмектесіп отырмаған. Түрлер әзем болмаған мен өзіміз істеп атырық және дәмді, е? Әзем болмады деген анылік сені өте қорқып көтпе, бұрыстандай. Текіс-текіс болып жағылып атқан шық шоколад, соны айтып атырмын. Әбай, істебер, енді қалған наған сыймайды, наның үстіне қоя бер, е? Осылай мен домалақты. Бальзам и детский шампунь. Еще детский сабын керек екен. Міне бізде үш жақта тұрады ғой, артық заттар. Осының ішінде сабындар болу керек. Детский сабын. И все. Ой, ойбай, мен де суға түстім, қалың қалатымды киім түсірейін. Кейдіңдер ма? Үйге бұларға халат кигізуде қиын, тапочка кигізуде қиын. Суға түскесін тонып қалды, екеуі киіп алсасын. Иә? Салатой. Аппақ қыз болып кеттің ғой сен, тыпай-тыпай. Давай, шаштарыңды жамал-жамал тарап берейін. Үстерін жылыңғанша шешпеңдер халаттарыңды, иә? Мал жылы жүріңдер. Челленджге түсірген. Ой, кеше челленджге түсірген заттар ба? Е? Кукуруз маған айналып отыр. Ішіне жасып қойдыңдар ма, не ататындарыңды? Е. Су қойып қойыпты, еще күшті ойнап отырсыңдар ба? Екен, молодец. Біз осы ойындармен челлендж түсіргенбіз.
мынаны бүлдіріп қоймаңдар, иә, кейін тағы да түсіреміз екінші бөлімі деген сияқты. Иә. Не бар мынаның ішінде? Вау, күшті сабақ болды. Ой, рахат, иә, демалыста. Кеше сабақ оқып тастадым, көрдің ба? Күнде сабақ оқып тастап, бүгін уже рахаттанып жүр. Сен сабақ оқымағанда мен саған айтатын едім. Сабағыңды оқы, таста, ойнама деп. Айтпақшы, мына құрмаларды кесіп, босаватыр. Кесіп берейін, осыларды жейді одан да. Иә, тағы да бар. Неге пайдалы бұл деген витамин? Ішінде күшті-күшті батырлар бар. Алмұрт бар кешегі, еще жүп қояққа, уже бүлінеді бұлар. Мұнан. Аха, ой, бәрін алып алыпсыңдар ол қастарыңа. Қайта қойырмын. Алиханға да берем, бізде уже обед жақында батыр, мен яқта рисовый суп істегім келіп тұр. И мында қыздар ойын ойнап жатыр ғой. Міне, осылай жемей тастап кетеді бананды. И ол қарайып жатады осылай. Сырап алып бермеу керек вообще. Арасында ғана алып беру керек бананды сағынған кезде. Мен мынандай күшті ойын ойнап жатыр екеуі. Осындай біз челлендж түсіргенбіз, әлі монтаж жасаған жоқпын, монтаж жасап шығаруым керек. Екеуі өйстіп ойнаған жақсы көреді. Аякуштың салғанын түсініп жатқан жоқсың ба, Ангелюк? Қолпай. Айтпасай айтуға болмайды ғой. Шаштар кеуіп жатыр, қазір жақсылап тарап, өріп қоямын. Бол ма? Иә. Бізде үйде еңбек болып жатыр, мен үшін үйді жинап жатырмын, қазір полдарды сүртіп шығамын. Ангелюк міне столдардың бәрін сүртіп шығып жатыр. Мынандай жерлерді бүйтіп шоколад болып қалады ғой. Ұстайтын алар, шоколад болады, кір болады. Шашын жайып алып, шашын жинауға уақытым болып жатқан жоқ осыңыздың. Осылардың бәрін сүртіп жатыр. Столдарды сүрту Анүліктің жұмысы ғой. Иә, Анүлік, иә? Полды да арасында осы сүртеді. Арасында емес, күнде екен. Иә, кейде мамасы сүртеді, тазалап сүртетін кезде жақсылап хлормен өзім сүртемін да. Былайша жеңіл желпі сүрте салатын болсақ, Ангелюк сүртеді. Солай еңбекке баулу үйрену керек. Иә? Молодец. Үйді жинап болдық. Қыздардың шашы кетті. Енді соларды өріп беріп жатырмын. Қазір Анүлік екеуміз самса пісіреміз. Самса жегіміз келіп тұр, иә? Біз көп пісіреміз, самса мен пирожкиді көп пісіреміз. Мә, мына баланың тәттілерді тауып алды. Қап, бағана қоя салып едім, басқа жаққа тығып қою керек еді. Таста қақайын. Ладно, жесе жей берсін. Мұнда менде самса пісіп жатыр. Бізде бір күн сайын то самса, то пирожки, то самса, то пирожки. Мынандай мынау қағазды алуды ұмытып кеткен ғой магазиннен кеше. Сонымен үйде осы ішінде қалып қойған, мен төсей салдым. Асты кішкене бүлініп қалған. Жастырашыдаған. Сонау пісіп қалды. Қазір шай ішеміз. И мында мыналар қатырып қоямын қазір. Кейін алып пісіре салатын болып. И қалған фарштан, ішінде қалған фарштан мынандай пирог жасай салдым. Тоже қатырып қойдым, уже пакетке салып қоямын. Тоже любое время аламын да пісіремін. Мына екі ханшайым маған бірдеңе жегім келіп баратыр деген кезде пісіріп беремін. Не істеп жатсыңдар екеуің? Ал тәтелер, әжелер не істеп жатсыңдар? Өте маңызды жұмыспен айналысып жатыр. Үшін қазір шай ішеміз енді самсамен. Мен мынандай перделер істеп қойғанмын ғой. Қолдан. Үшім терезені жабу керек. Мына резинкаға дап қоямын, еще жинаған кезде осылай мынаны ше. Еще сияқты болып тұрсын деп маған айтты. Үшім уже түн болып жатыр. 5:30, бірақ дала қап қараңғы. Иә, жазда 5:30-да күн жарқырап тұратын еді ғой. Дала суық. Ой, мына резинка алынбай қалды. Алдым. Еще күшті кәнде. Жаңа жылдың иісі шығып жатыр ғой далада. Бізде қар жоқ, кішкентай ғана жауған, бірақ қатты.
қатты аяз. Ішім пердені жабам деп, терезені аштым. Біз шайтамамыз ішіп болдық. Қыздар енді сурет салып жатыр, ойын ойнап жатыр мен мында. Қыздардың заттарын жинап жатырмын. Міне, осылайынан осындай коробкаларды, мықты коробкаларды мен тастамаймын. Органайзер қылып аламын. Сосын маскелерді осылай арық-арық қып жинаймын да. Ой, Алихан ойнап жүр қасында. Осылайынан тұрғызып қоямыз. Бәрін қыздар да уже үйренген. Осылай маскелері тұрады. Сосын мына жерден қалаған наскиін, қалаған жаңағы заттарын алады. Аякушымнан наскиді киім дейді ертең. Осы наскиді жақсы көреді өзі. Мына кішкентай жерінде осындай жүні бар. Осы наскиді киім дейді ертеңге киімдерін дайындап жатырмын. Қазір өтек тиімін. Міне, осылайынан тұрады заттары. Күшті, ұқыпты, таптаза тартпаларында тұрады. Мына жерде мына коробкеге колготкелерін. Міне, осы жерде қалаған колготкені алады да, бір күн қой колготке, бір күн фиолетовый колготке деп. Сосын өздері жинап қояды осылайынан. Мына коробканың сыртын клей, самоклеющий андай бір нелер бар ғой. Қағаз ба, бірдеңе. Солармен әдемілеп қоюым керек еді. Былай-былай шыққан кезде ұмытып кете беремін, сол нәрсені аламын деп. Сырттарын сондайлармен жасаймын, Құдай қаласа. Осыларды жабыстырып жатқан видеоға түсірем, әдемі болып сөгісте. Мына коробканың түрі әдемі болады да сөгісте. Вообще жинақы болып тұрады. Осылайынан мына тартпалардың ішіне салып қоямын. Міне, например, мына қыздардың тартпасына осылай күшті болып тұра қалады. Аккуратно жинақы болып. Киімдерді тоже осылай жинаймыз. Мынау Аннелюктің тартпасы бізде. Вот. Менде мынандай заказым келді. Распаковка чек. Мен біраз күтіп едім осыны. Тадам-тадам. Саған. Красота, красота. Сумка ғой, вообще осындай. Осындай сумка. Ну, ашатын жаңа қайда? А, бәрі бірдей екен. Міне, іші осындай. Ішінде кармашықтар жоқ екен. Күшті сырты. Біз ничего. Осындай сумочка бар, ремешогы бар. И мынандай кішкене кошелек па, нені. Ішіне тиын салатын. Иә, жүр келіп қоюға болады, или ішіне салып қоюға болады. Мен бұны ішіне ілмеймін. Бұны қыздар ойыншық қылады. Ал мына сумочканы ұстаймын. Міне. Осындай сумочка келді. Анау Қытайға заказ беретінге бергенмін ғой. Бір-екі зат қана бергенмін, просто көрейінші деп. Сұрақтан келген. Мен біраз күттім ғой, бірақ бұны. 1200-ге ма сондайға заказ бердім ау, деймін, ұмытып қалдым даже. Сонымен келді ау, әйтеуір. Құрсын, енді заказ бермеймін ау, чөтті ұзақ күтеді екесін. Күшті екен бірақ ашы деген. Кейін үстіп-үстіп кетесін. Вот. Сондай қара сумочка бар енді менде. Аякушты садикке дайындап жатырмыз. Айналекті болдым. Киімдерін дайындап. Мына жерде Аякуштың киімдері, пижамасын, дышыға кеттін киімдерін өтектеп қойдым. Қазір салып алады тәтеміз. Сумкасын әдемі қылып е. Ертең киетін көйлегі садикке осыны кием дейді, өтектеп бердім. Инау кешегі анау челленджден, су ішпеген челленджден ұтып алған ақшасы ғой. Сумкаға салып аламын дейді. Сумкаңа салып аласың ба оны да? Не істейсің сосын оны? Апайға бергеніне сұрсын. Перми апайыңа, түсіндің ба? Оны үйге тастап кет, ертең тағы да үстіне ақша қосып, пападан алып, саған бірдеңе алып береміз үстіңе ма? Иә? Бір тәтті ма, үшім қалаған затыңды алып берем, үйге тұстап кет, апайға берме. Еке дұрыстап, әдемілеп салып берейін. Осымен біз бүгін влогты аяқтайық. Бүгін демалыс күніміз осылай, осымен бітті. Бізге лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен сумка әдемі, прям күшті, ұмытмаған осының сумкасы. А, тәтесінің кеше сатып алған Аннелюк осындай ласина. Күшті, соны киіп апты, үлкен болса да. Тәтеңіз қайырып апты, еще молодец.
Саған да алып берейін ба осындай? О, давай осындай гамаж алып берейін саған. Ана ақшаны үйге тастап кет, иә? Сен үстіне ақша қосып, дәл осындай гамаж алып берем саған да. На футболка деген бүгіндікке Анлю екеуі ме істемеген жоқ футболка саған сықыр болып кетіпті. В общем, келесі видеода кездескенше. Таңдай сасыңыздар, лайк басып тікенді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше. Пока-пока. Ой-бай, тақпа айтқандай айттың ғой. Молодец. Пока-пока.